Қадырменді көрермен, біздер өзіміздің таңғы эфирімізді жалғастырамыз. Сұлулық әлемді құтқарады дейді 21-ші ғасырда. Әдемілікке, көркемдікке қызықпайтын жан жоқ. Бүгін біз сіздермен сұлулық жайын бірге талқылайтын боламыз. Ол үшін бүгін бізде студияда дерматокосметолог өз ісінің хас шебері Нұргүл Нұрланқызы қонақта. Қош келдіңіз, Нұргүл ханым. Саламатсыз. Қайырлы таң болсын. Қайырлы таң. Көңіліңіз қалай? Көңіл күй керемет. Тамаша. Бауыл жайнап отыр. Күніңізге сәттілік тілейміз. Нұргүл ханым, сізді біз студиямызға тектен текке шақырған жоқпыз. Бүгін біз сізбен бет терісінің күтімі, жалпы денсаулық жөнінде әңгіме айтатын боламыз. Сол үшін де шақырдым өзіңізді арнайылап. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Нұргүл ханым, басынан бастап мынадай сұрақ қойғым келіп тұр. Қазір көбіне нәзік жанды аруларымыз бет терісіне көп назар бөледі. Бұл әрине жақсы құбылыс. Дегенмен де жасөспірім шақтан бастап, кез келген адамда бет терісімен мәселелер туындайды. Ол безеу дейміз, немесе безеудің күшейген түрі акне дейміз. Ондай ауруларды біз қалай алдын ала аламыз? Оның емі бар ма арнайы? Сұрағыңызға рахмет. Арнайы әрине емі бар. Жасөспірімдердің алғашқы беттерінде безеулер шыға бастаған кезде ол ата-анасы құлаққа алу керек. Яғни бет күтімін бастау керек деген сөз. Күнделікті бетті жуу, да, күннен қорғау деген секілді. Ал егер де ол процесс өршіп болса, көбейетін болса, әрине маманға алып келу керек. Өйткені қазіргі таңда керемет бізде дәрі-дәрмектер бар. Солардың арқасында акне проблемасымен толыққанды жоюға болады. Ол емделеді. Ешқандай қазақы ем дейтін, сонда үйден ананы жасадық дейтін керек емес. Емдеуге болатын ол терінің ауруы болып табылады. Міндет түрде негізі маманға жолыққан абзал болады. Қадір менің көрермендеріміздің құлақтарына алтын сырға, ондай тер мәселелер болса, әрмен болсын, бет әрмен болсын дегенмен де міндет түрде дәрігерге жолығу керек. Ал енді мысалы бет терісін аурулар ол даладан, ғаламшардан, аспаннан түспейді бізге. Ол белгілі бір себебі болады. Туындатушы себебі. Ол біздің ағзамыз дейміз. Ішкі ағзаның жай күйі, ішкі аурулар себеп болады. Жалпы бұндай безеулерді алдын алу үшін адам қандай режим ұстануы тиіс? Салауатты өмір салты түсінікті, бірақ нақтырақ айтып кетсек, тамақтануға, ұйқыға байланысты кеңесіңіз? Безеудің бұрын соңды болмаған, ата-анасында болмаған адамдарда бір жасөспірім кезінде безеу шығып, оны дұрыс емдемей, болашақта жүре беретін болса, ол әрине қайғылы жағдайда бет терісінің бүтіндігі бұзалады, ол қызарады, ортада, қоршаған ортада қолайсыздық тудыртады, өз-өзіне сенімділік төмендейді. Сондықтан дәрігерге қаралмаған жағдайда да өзі үйден өз-өзін күтіну керек. Ол жаңа айтып кеткендей қайтадан бет күтімі және де ұйқы. Ұйқы міндетті түрде кем дегенде 7 сағаттай болу керек, адам тырысу керек. Ай, надай күйбендіршілікте 7 сағат ұйықтау білмеймін. Секілді негізі. Ол түнгі ұйқы өте міндетті. Неліктен? Өйткені біздің организміміз өте ақылды. Бізде бүйрек үсті безінде кортизол дейтін гормон стресса дейтін бар. Яғни ол шамадан тыс өндірілетін болса, организм бүкіл уақыт осы бір күйзелісте жүреді. Күйзелісте жүрген барлығы бір-біріне ілесіп, ауруды алып кете береді. Ұйқы дұрыс болмайтын болса, ол бірінші де. Одан кейін адамның сол ұйықтайтын төсек жабдығында рөлі өте көп. Яғни бет терісінен өлі клеткалар болуы мүмкін. Бактерия, шаңтоза, микробтардың бүкілі ол осы әрі қарай ауырсын осы аурудың дамуына әсер етеді. Одан бөлек тамақтануы. Қаншалықты адам суды ішеді, қаншалықты адам тәтті тағамды жейді, қаншалықты адам сүт өнімдерін қолданады. Яғни ас қорыту жолында бір адам организміне кері әсер беретін процестер болып жатса, ол да бетке шығып, өзінің бір көрінісін табады. Акне жарайды, ол бет терісінің өте күрделенген ауруы, иә? Ал енді безеуді алайықшы, қарапайым безеу дейміз, иә, бетке шығатын күнделікті. Сол безеулерді үй жағдайында қалай емдеген дұрыс мысалы. Мен бір лайфхактарды көрген едім, осыдан 2-3 жыл турасында айтадым, безеуді күйдіру үшін йодпен күйдіру керек дейді. Қарапайым йод жақсаңыз, ол 2-3 күннің ішінде өзі тартылып кетеді. Ал осындай кеңестер қаншалықты дұрыс? Ол дұрыс емес, өйткені
5% йодтын өзін алатын болсақ та, ол теріні күйдіреді. Күйдіргесін оның орны қалады. Безеу деп отқанымыз, акне деп отқанымыз барлығы терасында май безінің бактерия салдарынан, жұмысын шамадан тыс жасау салдарынан оны қабынуы болып табылады. Яғни бейті бөліп алып қарай алмаймыз. Ол барлығы бір ауруға жатады да, жалпылама тілде. Оны үй жағдайында, дәріханаларда арнайы нүктелі корректорлар сатылады. Егерде барып қарасаңыздар, сұрасаңыздар, сол аптекеде жасайтын провизор мамандары да бере алады. Ол көптеген осы француз, Испанияда, Англия мемлекеттерінен келіп жатқан препараттар болуы мүмкін. Яғни үй жағдайында кешке таман, таза бетке, таза қолмен, құрғақ теріге нүктелі жағып, әрбір безеуге де, оның таңға дейін жұмыс жасап, таңертең қабынуын сәл басуға болады. Негізі қатты күрделенген безеулерден, акнеден орын қалады бетте, шұңғырлар дейміз. Олардан қалай құтылуға болады? Қарапайым жолы бар ма? Қарапайым жолы бар, егер де адам үйде ерінбейтін болса, және де барлық асептик, антисептика шараларын сақтайтын болса, қазіргі таңда мезороллер дейтін бар. Мезороллер дегеніміз арнайы аппарат, оны бетке жаңағы қай жерде рубецтер бар, да, постакне деп аталатын шұңғырлар, соларды жүргізе отыра, препаратпен бірге қосымша, оларды барынша текстеуге мүмкіндік жасауға болады. Яғни ол толық бұрындағыдай бала кездегідей текстеліп кетпесе де, сәл-пәл жақсаруы мүмкін. Және де оны үзбей жасап тұру керек. Түсінікті. Енді мына көпшілік айтып жатады, қарапайым осы кезге дейін біз қолдан жүрген бет сүлгісі. Бет сүлгісін қолданбаңыздар, онда микробактериялар жинақталып қалады дейді. Осы көз қарас дұрыс па? Бір жағынан дұрыс, бір жағынан ол барлық адамға емес. Күнделікті мысалға осы көрермендеріміздің өзі қаншамасы, күнделікті бір отбасы, бір сүлгімен таңертең күн батқанша солмен сүртінеді. Ол барлығында бірдей безеу шықты дейтін сөз емес қой, барлығында бірдей болмайды, бірақ бетінде бір қандай да бір аурулар болатын болса, безеу болсын да, безеу типтес басқа да инфекциялық аурулар болатын болса, әрине оқшаулану керек. Жағдай келіп жатса, қағаз салфеткалары бар, да, майлықтары. Күнделікті қолданатын. Қоқысқа лақтыра салатын. Жағдай келмейтін болса, үйдегі бір балаға или бір әйел адамы болсын да, өзінің жеке сүлгісі бол. Өзінің жеке сүлгісін жуып, бөтектеп, өзі қолданатындай. Енді қараңызшы. Және жиі ауыстыру керек. Жиі, міндетті түрде жиі ауыстыру керек. Енді қараңызшы, көптеген қыз-келіншектеріміз, аруларымыз сұлулықтың сәннің артынан қуамын деп, қуалаймын деп, сәннен қалмаймын деп, көптеген өте қымбат арнайы косметика құралдарды сатып алып жатады. Мысалы, косметиканың бағасы оның сапасына әсер етеді ме? Барлық жағдайда бірдей емес, бірақ иә. Яғни ең бірінші косметиканы жасайтын сырье, яғни дейтін ең бірінші өңделетін материалға байланысты болып келеді. Арзан косметикаларда жиі олар химикаты көптеу болу мүмкін. Міне, химикаты көптеу. Мысалы, кезінесе біздің әжелеріміз бетін зетіпті шашында айранмен, қатықпен жаңағы жуып, тазалаған, сонымен күтім жасаған. Не себепті қазір біздің қыздарымыз оңтүстік Кореяның косметикасына қатты қызығады? Я түсінем, олар біраз бізден алда кеткен, ілгері кеткен дегеннен де қарапайым дәстүрлі әдістерді қолдансақ болады ғой. Әрине болады, көруге болады, да? Қолданып көруге болады, жайлап, ол сізге жаға ма, жақпай ма, ол да біраз бір мәселе. Жаңағы айтып кеткеніңізде, оңтүстік Корея болсаңда, Еуропа елдеріне көптеу еліктеп жатады. Оның бүкілі әлеуметтік желінің бірден бір ықпалын себебі. Яғни біздің ауруларымыз өзіміздің азиялық типке сәйкес, өзіміздің қазақылығымызға сәйкес, яғни өзінің бетін, өзінің әдемілігін көр алмай жүрген болуы мүмкін. Яғни ең бірінші өзіңіздің ішкі әдемілігіңізді байқап, одан кейін бағалау керексіз сол. Әрине. Тамаша, дұрыс. Әрбір адамды табиғат әртүрліше жаратқан. Және де біз адам болғаннан кейін бір жерде тұрақтамаймыз. Қаладан қалаға көшіп жүреміз. Әсіресе капиталистік дәуірде өмір сүрген біздер бір орында отырмаймыз тапшыл.
Енді көбіне арнайы айтамыз ғой, жұмыс бабы мен түрлі елдерге, түрлі қаларға саяхат жасап жатқан тек қана қыз балар емес, ер адамдар да тер ауруларына жиі шалынып жатады. Енді біз ағзамыз сол жергілікті жердің ауасына, суына тездетіп адаптация үрдісінен өту үшін ағзаға біз қалай көмек ете аламыз? Ағзаға көмегіміз біздің күтімімізден басталады. Қазіргі таңда қол жетімді де әуе компаниялары арқылы ұшып, ана жаққа, мына жаққа көшу болсын, саяхаттау болсын да. Бізде әйел адамдары, соның ішінде осы Түркия елдеріне де, Египетке көптеп барады. Жыл жақтағы барып жатады әдемі. Иә, сол кезде өте маңызды болып табылатыны күнделікті бет күтімнен бөлек, бетке де керек ол жерде ылғалдандыру. Ең бастысы ылғалдандыру және де күннен қорғайтын кремдер болып табылады. Міне, күннен қорғайтын кремдер, мәселен, осы жерден шығады. Біздер көбінесе күннен қорғайтын кремдерді, SPF кремдер дейміз ғой, көбіне жаз айында, жаздың іші айында тракторда қолданамыз, одан кейін ол қалып кетеді, ұмытылып кетеді. Ал кейбір мамандардың айтуы бойынша, оны 365 күн бойына қолдануымыз қажет екен. Біздің дерматологтардың ассоциациясы бар да, Америкада FDA деп аталады. Ол кісілердің ұсынысы бойынша, екі айдан бастап, барлық адамдар солнце шетіне, яғни күннен қорғанатын SPF крем қолдануы қажет. Екі айдан бастап? Екі айдан бастап болады, яғни жаңа туылған нәрестеден бастап. Ол дегеніміз не? Бірінші, ерте қартаюдың алдын алу, екінші, өте күрделі және маңызды мәселе, ол тері рак. Терінің ракы және ота ауруынан алдын алуы болып табылады. Одан бөлек біз бетіміз әйел адамдар айтып жатқандай да барынша жас көрінгіміз келеді, барынша бетіміз ешқандай дақ болғанын қарамаймыз, барынша бетіміздің жылтырап тұрғанын қалаймыз. Ол баршамызға ортақ заңдылық. Әрине. Сондықтан қазіргі таңда мына ер азаматтары да, басшылықтағы ер азаматтар да өздерінің беттеріне өте жақсы қарайды, күтім жасайды. Яғни осы адамдар сонымен қатар қарапайым халықта да, сіздер көп байқаған шығарсыздар, әйел адамдар, мысалы біздің аналарымыз 50-ден асқан әйел адамдарда беттерінде қара бір дақтарды көресіздер. Ол сол күннің дақтары. Күннің дақтары болып табылады. Халқының тектен-текке болмай тұрғыя көзінен ерекше қорғануы. Әрине. Шығыс Қытай халқы күннен аса қорғанады, үлкен көлемді бас киімдермен. Сонда күннің сәулесі расымен де біздің терімізге әсер етіп, әжім қартаю процесін жеделдетеді. Жеделдетеді. Және айтып кеткендей, жазда неліктен жазда қолданамыз да? Негізінен. Жазда біздер SPF 50 дейтінді қолдануымыз қажет. Егер де одан жоғары деп айтып жатса, өндіруші, ол маркетингі жол болып табылады. Яғни сіз SPF 50 болатын болса, ол шегі күнделікті өзінің бір арнайы ережесі бар. Бүкіл көрерменге айта кетейін, ол өте пайдалы ақпарат деп ойлаймын. Әр адам өзінің екі саусағына осы SPF кремді сығып алу қажет екен. Яғни осы екі саусағымыз біздің бетке, яғни мойынға және құлаққа жетеді. Негізі күннен қорғанудың егін басты, жаңа шығыс ел деп айтып жаттыңыз, жаз айларында шляпы кию, басқа кемдер кию, ұзын, содан бөлек, бізде мысалы күзде, қыста SPF 30-ды қолдануға болады. Яғни бұл мезгілдерде ауа райда салқын, күннің орналасуы және жерге әсері аздау болып табылады. Дегенмен Атырау өте желді, бізде температурасы, экологиясы бір ерекше қала болғандықтан әрдайым 50-ді қолданып жүре беруге болады. 50 жетеді біздің ауа райына. Жетеді. Тамаша, бұл керемет таңғы ақпарат болды. Нұргүл ханым, үлкен алғыс айтамыз. Көп көп рахмет, Нұргүл ханым. Қарбалас өмір қарқынына қарамастан, алтынай уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, тамаша таңғы позитив әрі пайдалы кеңестеріңізбен бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс. Жұмысыңызға шабыт, шарықтаулар тілейміз. Әрдайым өзіңіз айтқандай, қабақ түймей, күліп, жадырап жүріңіз. Жақсы, сізге де рахмет. Көрермендерге өте пайдалы болды деп ойлаймын. Күнделікті осы берген кеңестерді қолдана отырып, беттеріңіз әрқашан жарқырап жүреді деген сенемін. Керемет, рахмет сізге. Қадірменді көрермен, осының пайдалы ақпаратты
эфирден кейін. Шындарыңызды айтыңыздаршы, қадыр мен көрмен. Біздер Нұргүл ханым екеуміздің көрсеткен жаттығуларымызды қайталып көрдіңіздер ме? Олай болса, дәл қазір айнаның алдына барып, қолайлы сәт тауып, өз-өзіңізге уақыт бөліп, дәл осы жаттығуларды қайталап өтіңіз. Ал біз сіздердің көңіл-күйлеріңізді көтеру үшін әсем әуен жібереміз.